6 жасқа толған балаларға арналған. Көрермендері, сіздермен бірге Айбала хабары және оның жүргізушісі мен Сармырзаев Ержігіт. Бүгін біз қаламыздағы Еркін Әуелбеков атындағы номері 4-ші облыстағы мамандандырылған мектеп лицей-интернатындамыз. Біз мұндағы оқушылардың робототехника саласындағы жетістігімен бірге танысатын боламыз. Еркін Әуелбеков атындағы номері 4-ші облыстық мамандандырылған мектеп лицей-интернатында бүгінде 240 оқушы білім алады. Білім ордасында робототехника үйірмесі 2016 жылы ашылған. Бүгінде үйірмеге 100-ге жуық оқушы қатысады. Арнайы жасақталған кабинетте қажетті материалды техникалық жабдықтардың барлығын табуға болады. Мұнда оқушылар робототехникаға кеңірек танысып, білімдерін жетілдіруде. В 2016 жылы үздік мектептер арасынан біздің мектеп 17 миллион ұтып алған болатын. Сол кезде бізге осы робототехника кабинетін сол 17 миллион несінен алған болатын біз. 2016 жылдан бастап бізде жұмыс жасайды. Бізде EVA3 Lego Mindstorm жинақтарымен жинақталған. Және де біздің мектепте 7-ші және 8-ші сыныптар қамтылған. Аптасына бір рет болады. Және 7-ші және 8-ші сынып оқушылары қатысады. Олардың жаңа нелері, қызығушылары өте жоғары. Яғни бізде ұл балалар көбіне келеді. Инженерлік дағдыны дамытуға арналған. Және де бізде Lego Mindstorm Education программасы арқылы осы роботтарға программа құрамыз. Сынып оқушысы Алмас Қадыржанды робототехника ерекше қызықтырады. Ол мектеп табалдырғынан бастап, бұл саланы еркін меңгерсек, елімізде жаңа технологияларды дамыта аламыз дейді. Ол робот қаяқ жасап шығыпты. Бұл роботты мен досыммен, Журабек Заңғар досыммен жасадым. Бұл роботты екеуміз клейлеп, ПВХ-мен жасадық. Бұл роботқа 2 апта уақытымыз кетті. Бұл роботты арнайлап келіскендермен клейлеп істедік. Ұлы өнер тапшылыққа алғашқы қадам жобасында болған, жарысында болған кемеміз. Бұл кемеміз 3-ші орынды иеленді. Бұл жерде 2 средний мотор және 1 EV3-ден жасалған. Бұл механизм суда жүзеді, яғни кеме рөлін атқарады. Және біз бұл кемемен көп деген жерге бардық. Және жарыстардан орынды жүлдері иеленіп келдік. Біз енді алдағы уақытта асық ататын жарыстарға барғымыз келеді. Оқушылардың жаңашыл техникалық білім алуға деген құштарлығы мен қызығушылығы зор. Мұндағы оқушылар инновациялық технологияларға ғашықтанып келеді. Оқушылардың жас ерекшеліктерін ескеріле отырып, оларға тапсырмалар беріледі. Робототехникалық құрылғыларды меңгерген өнертапқыш балалар бүгінде түрлі олимпиадалардың жүлдегерлері атанып жүр. Алдағы жарыстарға дайындық үстіндеміз. RobotX жарысы келе жатыр. Сол жарыста бізде сумо номинациясы бойынша жарысқа қатысайық деп жатыр. Сол кезде енді оқушылар роботты құрып қойған, енді соны программалап жатыр. Аптасына бір рет
7-ші және 8-ші сыныптар келеді. Содан бөлек бізге түстен кейін уақытта, қолдары бос уақытта, осындай осы кабинет бос болып тұрады, сол кезде келіп жұмыс жасай береді. Тек қана осы жарысқа емес, сонымен бірге өздерінің қызығушылықтарына байланысты түрлі роботтар құрастырады. Бұл бізде сума жарысына арналған роботтар, біреуінің көлемі 20-да 20 сантиметр, ал екіншісінікі 15-де 15. Біз бұл жарыстарда алдағы уақытта олатын роботик жарысына дайындап жатырмыз. Сума жарысының негізгі мақсаты екі робот екі жақта тұрады және де осы қара линиядан бір-бірін шығарып жіберу керек. Бұл роботтардың салмағы бізде 20-да 20 болатын роботтың салмағы 500 грамм болу керек. 15-де 15 болатын роботтың салмағы 300-400 грамм арасында болу керек. Және де көлемі 20 сантиметрден, ал салмағы 500 сантиметрден асатын болса, бірден ойыннан шығып кетесіз. Сумаға арналған роботымыз, одан бөлек бізде тағы да ақсүйекке, басқа да жарыстарға арналған роботтар жасап жатырмыз. Оқушылар роботтарды жасап, оған белгілі бір мақсат қояды. Мәселен, бір объектіні табу, бір сызықтың бойымен жүру, бұрылу, немесе қарсылас роботқа шабуыл жасау сияқты. Үйірмеге қатысушылар түрлі байқауларына қатысып, жоғары нәтиже көрсетіп жүр. Қазіргі таңда облыстық және республикалық жарыстарда түрлі жарыстарға қатысқанбыз және біздің жетістіктеріміз мына тақтада ілініп тұр. Робототехника пәніне қатысып жүргеніме бір жылдай болды және бұл өте қызық және мен бос уақытымда роботтар істеймін, міне алдарыңызда тұрған роботымыз арқан тартыс сайысына арналған. Және бұл робот басқаларынан өзгеше, дөңгелектері тайғанамайды және бұл әдемі көрінеді. Және бұл қарсыластарымызды линиядан шығарып жіберуге көмектеседі. Және үлкен роботтарды құлатып алып кетуге де көмектеседі әртүрлі. Тайғанап кетпеуге де, екеуі де негізі керек болады және бұл программа арқылы біз алдыға жүру арқылы көлемімен, салмағымен, яғни қарсылас команданы линиядан шығарып алып кетеміз. Бүгін сіздер өнертапқыш өрендердің құрастырған туындысын тамашаладық. Ойы ұшқыр өрендердің мұраты бір. Ол ғылымға үлес қосу. Жас көрермендер, Айбала хабарының кезекті саны өз мәресіне жетті. Келесі сапарларда бұдан да қызықты жерлерге бірге сапар шегетін боламыз. Ал бүгінше біз сіздермен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Ал Айбаланы дәл қазір тамашалай алмаған көрермендеріміз болса, Қызылорда ТВ-ның арнайы сайтынан және YouTube каналдан тамашалай аласыздар. Айбала, біз туралы айта жүріңіз, жай ғана!